Бүгін біздің шаңырақта өте құрметті, алыстан келген қонақтар. Солардың құрметіне әдеттегідей Қазақ Грильден тапсырыс бердік. Бұл жолы бізде қойдың еті, жарты қой осы қораптың ішінде. Қазір бірге ашамыз, кеттік. Түн жамылып келеміз, айсыз ашық аспан. Төбемізде жұлдыз. Бара жатқан зымырап, байқалмайды уақыт. Бұл не деген қуаныш, бұл не деген? Табады бұл бала. Күліңіздер. Сотта бір не болып қалды. Жанболат. Жезде? Шыңғыс қара. Шыңғыс. Шыңғыс. Ана Жандос. Құмаш. Аха, міне. Керемет. Қазақ Гриль деп қойсайшы. Иә. Райдың, Құдайдың дастарханы, Құдайдың дастарханы.